Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен күрішім бір-біріне жабысып қала береді дейтін қыздарға арналған пловтың видео рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Асты жабыспайтын, бір-біріне бірігіп қалмайтын күріштің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен қазанымызға сұйық майымызды құйып аламыз. Майымыз қызғаннан кейін үстіне жіңішкелеу етіп турап алған пиязымызды қосып, жақсылап қуырып аламыз. Пиязды жақсылап қуырып алғаннан кейін үстіне ұсақтап ұзыншап етіп турап алған сәбізімізді қосамыз. Және мен арасына тәтті перец те қосып жібердім. Оны қосу міндетті емес. Біздің отбасымызға перецтің дәмін ұнайтын болғандықтан мен пловтың арасына да қосып жібердім. Келесі үстіне үлкендеу етіп турап алған етімізді саламыз. Барлығын тым ұсақ қылмай, үлкендеу қылып турасаңыздар, пловымыз сонда тәтті, дәмді болып шығады. Етті салып болғаннан кейін үстіне пловқа арналған дәмдеуішті қосамыз. Шамамен жарты үлкен ас қасықтан қоссаңыздар жеткілікті. Одан келесі тәтті паприка қосамыз. Бұл паприка дәмдеуіштерді кез келген дүкендерден алып қоса берсеңіздер болады. Барлығын енді жақсылап араластырамыз. Және кейбір жандар осы пловқа зира да қосады. Ол пловқа арналған тағы бір дәмдеуіштің түрі. Оны да қоссаңыздар болады, бірақ біздің отбасымызға оның дәмі ұнамайтын болғандықтан мен оны пловқа қоспаймын. Енді барлығын жақсылап араластырып, ешқандай су құймай, өзінің суына осылай бұқтырып, шамамен 15-20 минутқа тындырып қойып қоямыз баяу отқа. Одан соң қақпағын ашып, суы сәл қалған уақытта үстіне міндетті түрде қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Салқын суды құйып жібермеу қажет, себебі барлық дәмі кетіп, біздің етіміздің сөлі кетіп қалатын болады. Сол себепті міндетті түрде қайнап тұрған ыстық суды құйып, жақсылап араластырып жібереміз де қақпағын жауып піскенше қойып қоямыз. Етін салып қойғаннан кейін күрішін дайындауға кірісемін. Күрішті мен арнайы күріш түрлерін пайдаланбаймын. Дүкендегі кез келген күріш түрлерін алып пайдалана берсеңіздер болады. Дәл осы мен көрсеткен лайфхак видеомен кез келген күріш түрлерін алып пайдалана аласыздар. Осылай күріштің крахмалын кетіріп, жақсылап жуып, тындырып қойып қоямыз. Біздің етіміз піскенге дейін. Мінекей, енді етіміз дайын болып пісті. Үстіне дәміне қарай тұзын қосамын. Менде өзінің суы жеткілікті болғандықтан артық суды қоспадым. Егерде тым көп су қосатын болсаңыздар, күріш бір-біріне жабысып дәмсіз болып қалады. Енді барлық күрішімізді астынан үстіге араластырмай, дәл осы қалпында жан-жағына жайғастырып, қатты отта бұрқ еткізіп қайнатып аламыз. Енді осы қайнаған күрішімізді астынан үстіге қозғалтпай, қасықпен ғана шұқып жіберіп, дүкендегі осындай кез келген пергамент қағазын жауып қойып қоямыз. Ешқандай бетін ашпаймыз, баяу отқа қойып қоямыз, қатты отқа қоймаймыз, себебі асты күйіп кететін болады. Тек қана баяу отқа қоямыз. 30 минут өткеннен кейін пергамент қағазын бетіне су шығып, осылай өзі пісіп дайын болып шығады. Мінекей, осымен біздің күрішіміз дайын болды. Ешқандай жабыспай, өте дәмді, суы да өзіне жеткілікті болып шыққан. Мен көрсеткен лайфхак бойынша кез келген күріш түрін алып, дәл осылай жасап көріңіздер. Міндетті түрде сіздерде аста жабыспайтын, бірігіп қалмайтын, өте дәмді күріш шығатынына сенімдімін. Және рецепт ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып қоюды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.